Ал біз келдік бүгін міне Бес Қазан деген жерге келдік. Қазан, қазан, Бес Қазан, поп центр, Бес Қазан деп күнде естіп естіп, ақыры көзбен көріп кетуге келе жатырмыз. Осы Ташкенттің ең бір келетін жерлерінің, атақты жерлерінің біреуі, иә, осы, иә? Иә. Осы бес Ташкентке келген адам обязательно Бес Қазанға келеді, иә? Кетпейді, иә. Бұл жерде пловтың бірнеше түрі бар, иә? 65 түрі бар деп естідім, бірақ көзбен көрген жоқпыз. Барып бірге тамашалайық, жүріңіздер. Ішінде адам толып отыр екен, иә? Толып отқанда стол да көп, адам да көп екен. Қазір көрейік, ішіне қарай кіріп, қандай-қандай жерлері бар, не болып жатыр, қалай пісіріп жатыр. Қазандарды барып көруге болады, иә? Иә. Пісіріледі, пісіріп Қандай жатқан. пісіріп жатыр, не біздер негізі кешке қарай жатыр. Олар қай уақытта пісіретінін де білмейміз. Барып Өзінің бірге пісіретін көрейік. уақыттары бар Иә. айтпақшы. Может, пісіріп болып қалды ма? Фонтан ба? Қазан пісіріп жатқан жерге барып көрейік. Пісіріп жатқан жерді көрейікші. Қазақша сөйлесек, сосын алармыз. Мына тас. Тасты да от жетті. Міне тұр, Гүлеке, мына қазанды қарашы. Мына қазанда бір күнде біткен ғой. Осындай бес қазан бар ма? О. Мына қазан ішінде біткен болып тұр ғой. Мына қазанда бітті ма мұнда сонда? Осындай бес қазан бар ма? Сіз Білмеймін. білмейсіз бе? Кім біледі? Біреу. Әке, адамдардан сұраймыз. Мына жерде шүберлеп үймелеп жатыр. Неше? Мындай, анда үлкен бес қазан бар ма сонда? Бес қазан деген плов пісіретін, плов пісіретін осындай бес қазан бар ма сонда? Күнде неше қазан піседі андай? Bu kuniga bir marta pishiriladi. Bo'ldi. Ertalab 11dan soat 3gacha bo'ladi. Кешке пісірмейді. Так, Yo'q, сосын bu chunki bunda 3 tonnalik qozonda bir marta qilinadi, bir boshqa qilinmaydi. Күнде бір рет. Kunda bir qilinadi. Қанша шығады анадан? Неше тонна? Hop, o'zi bu общий hamma общий tonnasi 3 tonna. 3 tonna. 3 tonna. 8 kilodan. Қалай? 8, 8, не 8? 8 kilo. 8 кило? 8 кило ма тек үлкен қазан ғой. Всего 8 килограмм там плов? Aha. Так, сосын мына бұлар да піседі, иә? Bularda Bu қазан. 50, 60, 80 kilodan bular ketadi. Bularda 10 kilolik choyxona palov. Мында пісіп жатыр ғой. Мынау палау ма пісіп жатқан? Bu choyxona. Не? Bularda to'y, свадебный palov. Қандай? Бұл не? Choyxona. Чайхана? Чайхана не? Choyxona. Аты басқаша плов, да? Пловтың аты чайханский, чайхананский. Bu to'y osh. Свадебный. Не той? Свадебный, свадебный. Бұл свадебный тойдікі. Ол? Bu ham свадебный. Қалай? Ол да свадебный. Bitta maminda особый zaytun yog'li osh bo'ladi. Қайсысы жақсы? Hammasi. Бәрі жақсы ма? Свадебный жақсы болып тұр, тез бітіп кетеді, иә? Күнде бір қазан Қазір тез. бар ма бізге енді заказ берсек бола ма? Ha, kirsanglar ashlarda qarashadi. Болады ма? Свадебный бар ма, қалды ма? Yangi hozir ochildi. Ko'rasiz odam. Hammasi. Аналар бәрі Бұны таңертең 11-де пісіреді. 11-де келсек, мына жерде келе аламыз да, көреміз. Ertalab 10da kelsanglar, narsa solyapti, 9:10da masala solyapti, 9da. 9:10-да бастап пісіреді дейді. Ана жерде нан пісіреді. Нан, лепешка. Мынау мына аты не деді? Білмеймін, басқаша бір нәрсе. Аты не дедің бұның? Палауы, иә, бұл да? Чайхана, чайхана палау. Олар басқа, олар той палауы. Свадебный. Иә, свадебный. Мұнда не пісіріп жатсыз? Не бар? Нан, тандыр нан. Самса ма не бұнда? Тандыр? Бұл самса ма? Қойшы, нан ғой. Самса дейді ол. Бұл қанша? 6 мың. Қанша теңге сонда? 200 теңге. Теңгемен қанша? 300 теңге дейді. 300 теңге 6 мың да? 6 мың сом дейді. Ішінде не бар? Ішінде не бар? Ет. А? Ол не? Яғни? Топленый масло. Күш пе, күш? Жоқ, топленый масло. Топленый масло? Ей, нан ғой мынаның ішінде, нан ғой. Это лепешка не? Нан. Лепешка ма? Жоқ, самса қай самса? Самса жоқ. Бітті ме? Оны, сол сұрап тұрмын, самса. Самса дейсің сен. Иә, самса қайда? Самса жоқ. Бұл жерде піспей ме? Бітті ме? Средний азиатский центр плов. Иә. Бітті де самса. Қашан болады? Ертең Самса болмайды. Болмайды. Тек плов болады, сосын нан болады, иә? Бұл нан болады. Нанды не дейді? Хлеб. Тандыр нан. Я понимаю. Тандыр нан болады. Болды, молодец. Иә, айт. Айтқысы келіп бұлданып айқайлайды ғой, ана ана ағашты ағашпен жарып пісіреді. Дайындап қойған. Улап шулап жатыр да. Енді бүгін жеп кетеміз бе? Жейміз. Артынан пісіріп жатқан мына жерге тағы да келейік те. Иә, сұрап кетуге дейсің ғой. Сұрап, иә, көріп кетейік. Точно келеміз ба? Келе алмай қалсақ ренжімеңіздер дейсің. Жоқ, келуге тырысайық енді. Осы жер ғой нағыз қызық жер. Осы Ташкенттің нағыз жүрегі осы сияқты. Ана жерде көрейік пісіріп жатқан. Палау дайындап жатқандарын. Міне мында не бар? А, мынаның ішінде де біткен. Мінекей мында палау пісіп жатыр. Кешкіге дайындап жатыр деймін. Қызық қызық қарашы, түрлерін қарашы. Несі бар? Ана жерде май шылқып жатыр. Май шылқыған май екен. Ей, балдар, не мынау? Палау дайындап жатсыңдар ма? Не палау мынау? Той палау ма? Той палау? Той палау. Той палау? Той палау. Тағы не палау бар? Чайхана. Чайхана. Бұнда неше түрлі палау пісіресіңдер? Неше вид бар палау? 3 вид. Той палау, чайхана палау, сосын? Зайтун палау, зайтун. Зайтун. Зайтун қайда бар ма? Не, міне жігіттер күшті екен. Бұл той палау. Молодец, молодец. Заказ ана жақтан береміз ба? Ол да той палау да, ол да. Міне, той палауды алып бара жатыр. Мына жерде мына морковын бөлек түсіре ме? Жоқ, астында бар ғой. А, мына астында несі бар, күріші бар ғой да, күріші де. Бар шығар. Рис. Мынау не ма? Мына майды қарашы ішсең. Мынау не палау? Мама. Үйретіп жатқан сияқты. Той палау ма, той палау? Бұл не, ужинға дайындап жатсың ба кешкіге? Ужин. О қазанға неге пісірмейсіңдер, анан үлкен қазанға большой. А? 3 тонна? Оны тек таңертең пісіресіңдер. Ана сәбіз не? Сәбіз бөлек қой, морковь. Морковь бөлек пісіресіңдер. Басқа қазанға пісіресіңдер морковьты. Мынаны тек күріш пісіресіңдер. Yo'q, yo'q, bitta pishadi, hozir 3 soatdan keyin uni ham solamiz guruch. 3 soatdan keyin. Hammasi bitta qozonda pishadi. Ha, buni Піскеннен кейін. Ана жерден заказ береміз. Ана жерден заказ береміз. О, міне күлең. Күлең жігіттер жасап жатыр. Мына жігіт үйреніп жатыр екен. Күрішті, пловты ер адамдар пісіреді дейді ғой, өзектерде. Солай, иә, бұларда бұрыннан солай ғой. Көрейік енді ана кәсіпкер барып заказ беріп, ауыстырып кетейік. Палау бітіп қалмай тұрған заказ берейік. Иә. Не ал дейді? Отырыңыз, заказ бересіз дейді. Сосын мына жерге келіп төлейміз бе не? Болғаннан кейін өздері төлейміз ғой. Же, бәрі фото түседі, түседі. Мына ішінде де бар екен да, сырттан гөрі. Сыртта үлкен жерде, ішінде де үлкен жерде орын жетеді. Сырттан ішке отырған жақсы мен де? Маған іш жақсы сияқты. Алып көрейік онда. Үлкен жер екен мына. Ал бес қазан десе бес қазан ғой. Не, мына аты? Той палау, той палау. Той палау. Біреу жарайды. Үлкен ғой да, ана несі да, тарелка? Вообще-то у нас на одной человек. На одной? Вообще-то какой? Большой? Бір порция жарайды. Жарай ма? Біреу кішкентай деп тұр ғой. Если хотите на 0,70, может, 2,07 берите. Чуть меньше будет. Или одну хватит. Онда, если маленький болса, екеуін бере бер. Да. Пап, с козлятиной или без? Говядину не Совсем без козлятины. Я полный, не комплектный. Вам салат какой хотите? Ачичук, соленый, весенний маринованный. Ачичук, да? Ачичук, то что я создал? Ачичук это помидор с луком шоколад. Я. Хлеб надо? Ну, лепешку надо, лепешку? Я надо. Горячий лепешку надо. Горячий, горячий. Так, кола надо? Кола уже. Литровая кола. Холодная. Все. Две порции, одну салаточку, одну лепешку и колу. Все правильно. Угу. Все, сейчас принесу. Хорошо. Қанша дейді? Қанша күтемін? Жоқ, жоқ. Бағасы қанша дейді? Білмеймін, сұраған жоқпын. Так, полный бол шыққасын айтармыз. Мына жерде үлгере алмай жатыр, ана қара, официанттар бар, жүгіріп жүр ғой. Қаншама адам жүр, а, балдар да? Официант балдар қанша көп жүр сонша да, да? Толып жүр, иә, сонда да. Адам да көп қой келушілерде. Бірақ кеш болды уже, да? Бірақ тағы да келетін шығар кешке қарай. Кешке дейін істейді деп тұр. 11-ге дейін ба? Солай сияқты. Ал, мінекей бес қазан деген осы атышулы бес қазан Ташкентте. Той палау келді, көптен күткен дейсің. Қараңыздар дейсің, ішінде не бар екен? Бірінші сусындарды әкеліп тастады. Сосын мына ачучукты оны айтпақшы, мынаны алдыртып алдық. Не Барып дедің қарап аты? келіп едім, мына үйіз қалай? В общем, дәмі Иә, ірімшік басқаша, құрт иә. сияқты. Ұмытып қалдым. Мына жерде ет майлысымен кусок кішкентай қылып тураған, бір қазы, бір үлкен жұмыртқа, бір перепелиновый жұмыртқа мынандай. Аха. Сосын мынау не зат, андай бірдеңе, білмеймін өйткені. Мынау не екенін білмедім, ал қазір жеп көреміз. Салады ғой сондайларға. Иә, соны енді мен мынандайды бірақ жеп көрген жоқпын. Да. Сосын мынандай кішміштер бар. Қазір енді дәмін татып көреміз. Бісміллә деп. Жақсы екен да мынау дейтін, үлкен ғой, иә, мына тоса аламыз да бір адам. Ал ас болсын. Так, не? Пышақ не ма? Иә, чек, иә, айт. Екі плов. Ачы емес, орын ана белый не это? Мана бақса. Да, одинаковый. Қанша сом дейді? Қанша, қанша? 132 сум. 132 мың. 132 мың. 132 мың сом. Так, неше дедім жаңа? 5300 дедім. 5300-ге шығып тұр. 5380-ге ме сонда? Нет, 100 мың, иә? Ақшаны адам басын алып кетті деген шығар. Иә, 100 мың. Ну, бір-біріне ұқсайды. 10, 15, 20, 30, 32. 132 мың шығарды әрең-әрең. Ал беріп қара енді. 160 тағы бар ғой. Не болды 160? 132, 160. Не болды, Өке? Болды ма, дұрыс болды ма? Мына көп жеп қойдым. Ойбу. Да, адамдар әлі толып отыр. Күн кеш болды, иә. Жарық. Күн кеш болды. Мороз жейсің бе дейсің? Ой, жейсің бе не? А? Тойып тұрып қалып. Я ана палау дейді. Еще сабой салып алдық үлкен дейтін. Сумкасын толтырып. Палау салмадық ана пловты. Иә, екі адамға біреу жарайды екен негізінде. Кішкентай деп ойладық біздер. Иә, ана официант сөйтеді ғой, кішкентай болады, кішкентай болады деп. Кажется, біреу екі адамға нормально. Нормально болады екен. Тоймасаң шығып та басқа бірдеңе жеуге болады. Ой, тоясың да. В общем, 132 мың 160 теңге. Теңгемен шешкенде 5300 теңгеге шығатын болды. 5300 теңге шықты. Екі плов, бір кола, бір жаңағы салатымен ба, деп. Бір лепешка. Иә, бір лепешка. Болды, кет. В общем, менен бірақ 160 теңгесін алған жоқ. Неге? Пойдет, пойдет. Не? Өз 60 теңге тиын шығар, не ештеңе. Давай, кеттік пе енді? Ауа райы күшті болып тұр да. Неғып тұрсың енді, келмей? Кілтімді алып жатырмын, таксиден. Таксиден түстік, шаршап қалдым бүгін, көп жүріп қойған сияқтымын. Бұйырса ішке барып, жуынып, шайынып, демалып, ертең бізбен бірге болыңыздар, ертең тағы қайда барамыз? Такси қанша алды? Такси 810 теңге, а 800 теңге, 20 мың сом, в общем. 20 мың сом, иә, 800 800 теңге шықты. Иә. Нормально да, бірталай жер жүріп келдік қой. 25 минут. 25 минут жүріп келдік қой, иә, нормально. Біздің тұрған жеріміз, оказывается, екен, не орталық екен. Орталық, осы жер гостиница көп екен, иә? Мына жағалай бәрі гостиница екен. Мына е, былай жаяу шыққанда көп. Енді Ташкенттен гостиница керек болса, маған жазыңыздар, тауып беремін дейсің. Тауып беремін дейсің. Тауып беремін. Атқа болған сияқтымын гостиницалардың бәрін қарап. Ал. Ал кеттік. Бүгінше сау болыңыздар, ал бізбен бірге болыңыздар. Ертең қай жерге баратынымызды көргілеріңіз келсе, бізбен бірге болып қарап жүріңіздер бізді. Каналға тіркеліп қойса болды. Тіркеліп қойыңыздар. Білетіндеріңіз болса, Ташкентке бұрын келгендеріңіз болса, маған жаза кетіңіздер, қай жерде тағы күшті жерлер бар екен. Ал давайте, пока. Давай.